Саламатсыздар ма, тыңдарман қауым, студенттер, білім алушылар. Мынау сіздерге философия пәнінің екінші тақырыбын бастағалы отырмыз. Екінші тақырыбы дүниетанымның тарихи типтері деп аталады. Өткен сабақта жалпы адам, философия адам туралы пән деп, адамның пайда болуы мен даму сатысына, адамзат баласына тән қасиеттердің жалпы философия ғылымының бөлу салаларына мәліметтер берсек, бүгін дүниетанымдық көзқарастың тарихи типтеріне тоқталамыз. Мына алдарыңызда тұрған жоспармен таныстырмай қояйын. Жалпы бүгінгі лекцияның мақсаты дүниетаным типтерінің өзіндік ерекшеліктеріне сипаттама беру. Ғылыми тұрғыда дүниетанымның тарихи үш түр типі бар. Мифология, дін, философия. Мифология дегеніміз не? Миф тәржімаласақ, мифологияны аңыздама деп аударамыз. Ал енді кең ауқымда тәржімаласақ, миф аңыз ертегі дегенді білдіреді. Логос ілім дегенді білдіреді. Сонда аңыз ертегілерге негізделген ілім болып отыр мифология. Мифология екке бөлінеді: тотемизм және анимизм. Тотем дегеніміз не? Тотем дегеніміз жалпы мына дүние жүзінің барлық халықтарында бір анайы сенім бар. Ғылыми көзқарас деп айтуға болмайды. Анайы сенім деген сөз саптаудан өздеріңізге белгілі болып тұрған шығар. Бұл жануарлардың бір түрінен пайда болдық деген дүниетанымдық көзқарас бар адамзат баласына. Мысалы, австриялықтарда кенгурудан пайда болды дейді, орыс халқында самұрық құстан дейді. Ал енді иісі түркі халқы, оның ішінде қазақ, өзбек, қырғыз жануардың қай түрінен пайда болды деген сұрақты мен онлайн, офлайн аудиторияда сұрақтарды студенттерге қойған болар едім. Ал енді сіздерді ондай қарсы жауап қарым қатынас болмағаннан кейін мен енді өзім айтып кетейін. Бізде көк қасқырдан деген біздің мифіміз көк қасқыр болып табылады. Қасқырға негізделген аңыз ертегілер көптеп кездеседі. Содан біздің дәстүр бойынша аталарының атын атауға болмайды деген мақсатта ит, құс, бөрі деген бұл жанамалау атаулар болып табылады екен. Енді қарап отсаңдар, тотемнің белгілері біздің әдет құрпымызда, салт дәстүрімізде кездеседі. Мыңнан бір адам істесе де, мысалы, үйге жылан кіріп кетсе, басына ақ құйып шығарып салу, немесе үкінің қауырсының тіл көзден сақтасын деп іліп қою, бұл да біздің әдет ғұрпымызда, салт дәстүрімізде кездеседі. Тотемнің екінші белгісі анимизм. Анима жан, рух дегенді білдіреді. Өткен сабақта айтып кеттік рух туралы. Мысалы, жан дегенге келсек, жан енді өмір тіршілігінің негізгі белгісі жан арқылы беріледі ғой. Тіршілік, мысалы, гелозоистер философиялық ұғымда тастарда жан бар деген ұғым бар. Көп деген философиялық ағымдарда бұл өте көп жанға байланысты ой-пікірлер көп деп айтыла береді. Бұдан кейінгі сабақтарда да көптеп тыңдай бересіздер бұл мәселелер төңірегінде. Енді анимизмнің белгілеріне келсек, біздің әдет ғұрпымызда, тіршілігімізде осы мифологиялық дүниетанымдық көзқарастың түрлері бар. Оған қалай түсінуге болады? Мысалы, табиғат құбылыстарына сыйыну, жаңайда жарылғай көр, ескайда есіркей көр деп жатады. Отқа табыну, отты киелі санау біздің әдет ғұрпымызда бар. Мысалы, үйде бір өмірі ауырып қалса әдіраспан түтету, немесе жас келінді босағадан аттатқанда әдіраспанды түтетіп босаған аттату сияқты отты пір тұту, сонау ата-бабаларымыздан қалған дүниетанымдық көзқарастар. Дін пайда болғанға дейінгі мифологиялық дүниетанымдық көзқарастың тарихи алғашқы мифологиялық, алғашқысы мифологиялық көзқарас болып табылады. Жаңа айтып кеттім, тотемизм, анимизм болып бөлінеді дедік. Енді қысқаша бұл мәлімет. Енді мифологиялық көзқарастар діни көзқарас тұрғысынан уағыздала бастады. Діни көзқарастан кейінгі үшіншісі философиялық көзқарас. Ал енді бұдан кейінгі сабақтардың барлығында сіздерде бір ғана тақырып, дін философиясы деген тақырып болады. Қалған сабақтың бәрі философиялық сабақ, философияның тармақтарына байланысты арналған, сана мәселесіне, көптеген еркіндік мәселесіне, адамға қатысты көптеген мәселелерді, бүгінгі мәселелер барлығы да осы алғашқы кейінгі, бұдан кейінгі тақырыптарда қозғала береді.
Енді жалпы дүниетаным дегеніміз өткен сабақта да айтып кеттік қой. Дүниетаным дегеніміз мен кіммін, мен қайда бара жатырмын, мен не істеуім керек, көктем келеді, одан жаз шығады, жаздан кейін күз келеді деп жатамыз. Оның негізі қайда? Мынау жасыл жапырақ түсіп жатыр, жаңбыр жауып жатыр. Ол неге? Бұл неге адам мәңгілік емес деген сияқты сұрақтар туындаудың барлық адамзат баласының көзқарасының дүниетаным болып табылады екен. Дүниетаным дегеніміз, яғни ғылыми ұғымда айтсақ, адамды, тарихты, әлемді байланыста, бір тұтастықта, біріне бірін кірістіріп, жинастырып, қарастыратын көзқарас болып табылады екен. Дүниетанымның түрлері туралы алдарыңызда жазбаша көрсетіліп тұр слайдте. Енді мынау мифология туралы айттық, дін енді әлемдік өркениеттегі барлық қоғамдық құрылыстарға тән тарихи, саяси, әлеуметтік, дүниетанымдық және психологиялық құбылыс қой. Діннің үш түр басты, үш дін бар дейміз. Бірақ мынау ұлттық дінде, юдаизм дінінде қосып айтатын қазіргі жағдайларға келіп отырмыз. Мысалы басты буддизм діні, христиан діні, ислам діні, юдаизм діні деп отырмыз ғой төртінші ретінде. Қарап отырсаңдар, юдаизм діні менен ислам дінінің ұқсастықтары бар. Немесе буддизм дініндегі махаяна, хинаяна діндер, ағымдар сияқты ислам дінінде өзіндік биік ағым бар. Христиан дінінің ағымдары бар. Бұның тармақтары менен ол бағыттардың, яғни ол бөлінулердің өзіндік мақсат мүдделерінің барлығын дін философиясы деген тақырыпта тереңдеп өте бересіздер. Енді мына философия рационалды теориялық білім ғой, ғылыми көзқарас. Ғылыми көзқарас дегенде мен айтар едім, мынау таза ғылыми көзқараспен таныстыру жоғарғы оқу орнының міндеті болғанменен, мынау бүгінгі жағдайда қазір кезеңдегі бір ой пікірлер тұрғысынан келгенде дін менен ғылымды екі иықта тепе-тең ұстай білуіміз де керек іспетті. Өйткені бірыңғай дінмен кетуді қауіпті, өйткені шашал десе бас алатын жағдайлара келеді. Бірыңғай ғылыммен кетуде қауіпті, құдайдан безген іс-әрекеттерге барып жатамыз дейміз. Яғни бұл салалардан біз бойымызды аулақ ұстамай, ғылыми тұрғыдағы білімменен таныса отырып, дін философиясында талдай білуіміз керек. Өйткені дін философиясын біз толық меңгермегеннен кейін анау айтса анаған еріп, мынау айтса мынаған еріп, көптеген жаңағы адамзат баласына зияны бар ағымдарға еріп кетіп атқан жағдайлар бар. Бұл да болса өмірдің бүгінгі көрсетіп отырған жағдайларының негізі болып табылады екен. Енді жалпы философияда ешқандай беделге сүйенбей өзіндік бір еркіндік ойлауды талап ететін жағдайлар бар адамзат баласының ойлауы. Жалпы адамзат баласы өмірге еркін жаратылған пенде. Жақсылықты таңдаймын десе де өз еркі, жамандықты таңдаймын десе де өз еркі. Бірақ философия ғылымының мақсаты құндылықтар мәселесін айта білуіміз керек, жеткізе білуіміз керек әрбір сабақтың кезінде. Осы арқылы біз жастардың өмірге деген құштарлығын оятып, сол өмірді босқа өткізбеуге, әрбір уақыттың уақыт, кеңістік деген үлкен ұғымдар бар. Жалпы адамзат баласында тек христиан жаңа дін мәселесіне келгенде тек қана христиан дінінде емес үштік. Вера, надежда, любовь, сенім, үміт, сүйіспеншілік деген ұғым. Бұл бүкіл философиялық тұрғыдан айтсақ, бүкіл адамзат баласына тән нәрсе. Мысалы, біз аспазшыға сенбесек, асханаға барып тамақтанбас едік. Водительге сенбесек, автобусқа отырмас едік. Яғни адамзат баласының күнделікті өмірінде сенім бар. Үміт. Қазақтан өткен философ жоқ па деймін. Мысалы, кейде. Қазақта мынадай сөз бар, үмітсіз шайтан дейді. Яғни үміт тек шайтанда болмайды деген сөз ғой. Шайтанның қандай екенін білмейміз дегенмен сондай ұғым бар. Яғни адамзат баласы үміттенеді. Ауырып жүрсе, жазылатынан үміттенеді. Бір деңгейлерге жете алмай жүрсе, сол деңгейге жете алатынын, жететінен үміттенеді. Мысалы жастардың көпшілігі жас аудиторияға барғанда мен көбінесе айтам, кейбіреулерінде болады, өздерін ешкім сүймей жүрсе, әйтеуір өздерін біреудің сүйетіндіктерінен үміттенесіздер. Сол сияқты адамзат баласында бұл үміт, сенім, сүйіспеншілік барлық адамзат баласына тән үштік болып табылады. Яғни бұл алдағы уақыттағы сабақтардың кезінде де қайталану болып қалса, тереңдеп талданатын тақырыптар болып табылады екен.
Енді мынау философия жаңа дүниеге көзқарастың жоғары деңгейі түрі деп отырмыз ғой. Оның өзіндік салалары бар, көп деген бөлінулері бар, философияның атқаратын қызметтері бар. Осы тұрғыдан өздеріңіз мынау алдарыңызды тұрған слайдтер арқылы ары қарай берілетін силабустағы әдебиеттермен танысып, өз сұрақтарыңызды қойып, ізденіп, қарым-қатынаста боламыз деп ойлаймын. Тыңдағандарыңызға рахмет.